Біздің ағай мысалға жоқ, иә. Е, сіңлісің ба? Б, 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 Б. А дейді ғой. Осы 11 Б-ға кірсең болды, миың тынығып, рахатталып шығасың. А чё, апай, тынығып шығатындай 11 Б массаж жасап беріп жүр ма, не? Жап аузыңды! Класстарың сасып жатыр ғой, кішкене терезені ашсаңдаршы. В смысле сасып жатыр, е? Не айтқың келіп тұр сен? Тоқташы. Брат, в натуре киіп отыршы аяқ киімге. Сасып жатыр, брат. Не? Киіп отыршы шамалы. Үйде бір жағдай болып қалды. Не жағдай болып қалды? Кеше папа ішіп келді да, маманы ұрды. Сөйтті де, маманың көзі көгеріп қалды. Ондайды айтпайды мектепте. Сөйтті де, бәрі бір бірін кітаппен лақтырды бас. Темекі бар ма? Ей, Жанабай! Қалжыңдап жатырмын ғой, апай. Балалар, мен уақытша практикант мұғаліммін. Алдағы уақытта сіздерге биология пәнінен сабақ беретін боламын. Апай, бұл өмірде бәрі уақытша ма? Жақта жүр аналар. Апайлар жібермей қойды ма или қыздарымен бірге жарысып салат істеп жатыр ма екен? Тиесілі ақшаны қазір шығарасыңдар. Сосын мектепті кім ұстайтынын осы жерде шешетін боламыз. Түсіндіңдер ғой? Ақша ма? А, ақшаны сұрап жатыр. Ақша. Ойбай, ақ, бер ақшаларын. Ойбай, ойбай, қойдым мен оны. Қазір. А, міне, міне, міне.